Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар, студияда Алмат Хамид, сурдо аудармада Айгүл Жұмашқызы. Бүгін көретіндеріңіз. Жалынды жастар ел болашағы. Бүгін Алматы облысы әкімінің жүлдесі үшін тағайындалған көшбасшы 2020 байқауының жеңімпаздары марапатталды. Туризмді дамытуда тың қадам. Таңбалы мемлекеттік тарихи мәдени және табиғи қорық музейінен сәулетті сапар орталығы ашылды. Апат айтып келмейді. Талдықорғанда газ баллоны жарылып, 8 адам зардап шекті. Жетісудың үздік жастар анықталды. Қоғамдық қызмет, білім, ғылым, спорт, мәдениетте еңбегімен елге танылғандарға бүгін көшбасшы 2020 сыйлығы табысталды. Дәстүрлі, облыс әкімінің жүлдесі бұл жолы да менмін деген 20 жасқа берілді. Жыл жеңімпаздарын салтанатты жиында Амандық Баталов құттықтады. Әрбірі арнайы дипломдармен 250 мың теңге сыйақыға ие болды. Жетісуда бәйгеде байқауда көп, ал көшбасшының орны бөлек. Өңірдегі әрбір жастың арманы. Мәртебесі жоғары жүлде биыл да таңдаулы таланттарға табысталды. Көшбасшының су жаңа жеңімпаздары дәл осы театрда марапатталды. 20 жас 20 саланың көшбасшылары, биылғы жылдың үздік танылғандары. Көшбасшылар кезек-кезек сахна төріне шықты. Мәртебелі марапаттың арнайы жүлдесімен лентасын кеуделеріне тақты. Жоғары жастар сыйлығын әрбірі Амандық Баталовтың қолынан алып, тағы бір мәрте мерейлері тасып қайтты. Соның бәрі сіздер үшін, жастар үшін. Поэтому мен тілегім аман-есен болыңдар, осындай дәрежеге жете беріңдер. Одан да болашақтарыңыз өте биік болады, жақсы болады. Если вы всегда будете порядочны, справедливы, будете идти по правильной дороге, сіздер будете руководить страной, будете руководить регионами. Вот такие, как вы, которые завоевываете уже в это время, ждут. Нам с полугодия цель должна быть, мотивация должна быть и самое главное трудолюбие. Оқуда озат, өнерде өрелі, спортта сайып қыран көрінгендер қатарында Нұржан Рахмет Қазынов та бар. Ол жастар үкіметтік емес ұйымының үздік көшбасшысы номинациясында топ жарды. Дәл қазір жеңімпаз менің қасымда тұр. Нұржан, жүлде құтты болсын. Рахмет Қамшат, бүгін мен үшін ерекше сәт. Бұл менің 2016 жылдан бері атқарған жұмысымның жемісі. Аудан бойынша, Қаратал ауданы бойынша және Алматы облысы бойынша жүзеге асырылған жобаларымның нәтижесі. Бұл күні Алмат Есенбековтің де жұлдызы жанды. Ғасыр жасаған Жетісу аудандық Алакөл газетінің меншікті тілшісі. Қайырымдылық жасауда алдына жан салмады. Жыл бойына мұқтаждарға көмек қолын созды. Айдынды өлкеде бір арман қайырымдылық қозғалысын құрды. 2017 жылдан бері Айдынды Алакөлдің айбынды азаматтарының басын біріктіріп, бір арман қайырымдылық тобымен қайырымдылық қорын құрған болатынбыз. Сол уақыттан бері ілкімді дүниелерді жүзеге асырып, әлі күнге дейін өз жұмысымызды тоқтатқан емеспіз. Осы салада атқарып жатқан қызметтің көшін сүйреу және алдыңғы қатарға шығу бұл оңай дүние емес. Сондықтан алдағы уақытта да осындай жұмыстарды жүйелі түрде жалғастыру, көкжиегін кеңейту біздің мойнымызға артылып отырған міндеттің бірі деп есептеймін. Байқауға өткен жылы ғана енгізілген үздік жас әдебиетші номинациясы да өз жеңімпазын тапты. Бұл сыйлыққа биыл Елдос Тоқтарбай лайық танылды. Жас болса да ғылымға сіңірген еңбегі ауыз толтырып айтарлықтай. Қаламынан туған туындылары Ақ желкеннің ұландары жинағында жарық көрген дарын мемлекеттік жастар сыйлығының лауреаты. Зор мүмкіндік тудырып отырғаны, мен бұны жай ғана сыйлық деп санамаймын. Бұны жастарға беріліп отырған мүмкіндік деп санаймын. Және сонымен қатар бұл аванс. Болашақта елімізді, жерімізге қалай қызмет етуге беріліп отырған мүмкіндік. Жетісу жастарына жалын қосқан байқау осымен 15-ші рет өтіп отыр. Осы аралықта көшбасшының деңгейі өсіп, талабы күшейді. Тиісінше оны алғысы, көшбасшы болғысы келетіндер көп. Камшат Мұхамеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін 9-шы азаматтық форумның қорытынды жиын өтті. Елде алғаш рет онлайн форматта өткен шара бір аптаға жалғасқан. Мұнда үкіметтік емес ұйымның жыл бойы атқарған істері талқыланды. Жауапты министрлер мен ұйым өкілдерінің 12 салалық онлайн кездесу ұйымдастырылған. Форумда қоғамдық бірлестіктер мен азаматтардан 650-ге жуық ұсыныс түсіпті. Қазақстан Республикасы ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаеваның айтуынша, барлығы түрлі салада іске асыруға болатын тың идеялар жүйелі жұмыстың жаңа кезеңіне жол ашатындай дейді.
бұл келер жылға күтілетін сүбелі жобалардың бастамасы. Сондай-ақ форумда жылдың үздіктерде елеусіз қалмады. Алматы облысының 5 үздік қоғамдық бірлестігі марапатталды. Олар Жігер М, мүгедек спортшылары, Қазақ соқырлары қоғамының Талдықорғандағы қоры мен қоғамдық келісімді және жалпы ұлттық бірлікті нығайту бағыты бойынша Балқария этномәдени бірлестігі. Тағы Ұйғыр ауданындағы қимыл қозғалысы мен кем мүгедектер қоғамы мен қоғамы мәдениет пен өнер аталымы бойынша мадақталды. Министрліктен келген аманатты Амандық Ғаббасұлы табыстады. Өңір басшысы үкіметтік емес ұйым жұмысының белсенді жүріп жатқандығын атап өтті. Бірлестіктердің ісіне сәттілік тіледі. Мен әрдайым мына қоғамдық бірлестіктер мен ұйым өкілдеріне айтатынмын. Әр істі бастағанда біреу үшін емес, біреуден қорқып емес, өздеріңнің ар-ұяттарың үшін жасаңдар деймін. Ары қарайда халық үшін мұқтаж жандарға қолдау көрсетіп, істеріңізді жалғастыра беріңіздер. Барлығыңызға сәттілік тілеймін. Онлайн түрінде қатысып, осыны жеңімпаз атанып отырғаныма өте қуаныштымын. Біздің осындай үкіметтік емес ұйымдардың бәрі, коммерциялық емес біздің ұйымдар, соны бағалап, осындай үкіметтік емес ұйымдарға қол ұшын беріп отырған мемлекеттің бағалап отырғанына, осы жұмысымызды ары қарай жалғастыруға үкіметтің көмегін қол ұшын беріп отырғанына ризамын. Қарасай ауданында 10 айда 10 істер атқарылды. Мемлекет бюджетіне 58,6 миллиард теңге кіріс түсті. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына 25,5 миллиард теңге қарастырылып, 113 жоба іске асырылып жатыр. Негізгі көрсеткішпен келер жылға міндеттерін Жандарбек Далабаев бүгінгі тыңдалымда баяндады. Жұмыспен қамтудың жол картасы деп Қарасай ауданы биыл 10 айда 10 көрсеткіш көрсетті. Экономика тұрақты, негізгі салаларда өсу бар. Өнеркәсіп өндірісінде 270 миллиард, ауыл шаруашылығында 56 миллиард теңгенің өнімі алынды. 103 миллиард теңге инвестиция тартылған. 171-де 3000 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға берілді. Саудадан басқасы ілгерілеп келеді. 2020 жылда атқарылған жұмысты таныстырған аудан әкімінен Амандық Ғаббасұлы басты мәселені сұрады. Ну, мы же два школы сейчас строятся, Батан и Үштүрік. Үштүрік мы получили 20 октября итоги, но работаем. Сейчас они уже полным ходом работают. Какая сумма там? 500 миллионов. Қос мектеп жобасы тым қарабайыр, кеңестік кезең ғимараттарына ұқсайды. Осылай деген облыс әкімі аудан басшысы мен сәулет құрылыс басқармасы басшысына сын айтты. Ой, бір нәрсе нелерді өдің өтетпесіне. За граница едешь, сразу школу видно. Понимаешь? Необычная архитектура, фасады, красивые какие-то эти малые формы. Не, а у нас стандартный вот этот. Өркенді өңірімізді кәсіби құрылысшы білікті маман басқарып отыр. Сондықтан білім саласының әр ғимараты заманауи талапқа сай болуы тиіс. Осы ретте Амандық Ғаббасұлы орынбасары Рүстем Әліге жауапкершілік жүктеді. Ты вот куратор, я тебе поручаю. Все проекты школ и детсадов бәрін, чтобы новый вот этот презентация сделать. Қарасай қуаттаудан әйтсе де шешілмей жатқан мәселе жетеді. Бірі үш ауысымды мектепті жою. Ол үшін Қошманбет ауылы, Қаскелеңнің Сәукеле және Южный ықшам ауданына мектеп салынса, жер сатып алу керек. Барлығына 257 миллион теңге қажет. Бұл ұсыныс тек Қарасай ауданында ғана емес. Облыстың барлық аймағында бар. Жер телімдерін алып, әлеуметтік нысандар салуға, сатып алуға қаржы аямаңдар. Жолға мектептер мен балабақша, ауруханалар ғана емес, инженерлік желілер үшінде жер сатып алуға қаржы салыңдар. Өңір басшысы мақұлдаған жобалар қатарында Қаскелеңде өнер мектебін ашу, Белинский мен 1 май мектебін күрделі жөндеуден өткізу бар. Оқушылар тасымалдан назардан тыс қалмады. Биыл 11 автобус алдық, үлкен рахмет, қазір тасымалдау басталды, басталады, бәрін бердік. Енді бізде 6070 оқушы анализ жасасақ, тағы 17 автобусқа біз сұраныс жасасақ па деген ұсынысымыз бар, қолдасаңыз. Тот раз 100% дедіңдер, тогда еще раз заложите, еще раз посчитайте. Аймақтағы өзекті мәселе медициналық инфрақұрылымды дамыту. Қаскелең қаласында қазір ескі аурухана бар, 50 жылға таяған, 500 адамға арналған. Ал қазір 300-ге халықты қабылдайды, тарлық етеді. Жеріміз бар Амандық Ғаббасұлы, Қаскелеңнің ішінде. Осыған 1000 келушіге арналған жаңағы емхана мен 200 төсектік орынға арналған стационар салуға жобалық сметалық құжаттамасын дайындауға 294 миллион.
Ал мынау жұқпалы аурулар ауруханасы 1935 жылы салынған. Сейсмикалық күшейтумен күрделі жөндеуді қажет етеді. Абай мен Кемертоған ауылындағы дәрігерлік амбулаторияда жарамсыз. Төрт елді мекенде медициналық қызмет көрсету ғимараты жоқ. Жібек жолы бекетінің ауылдық ауруханасында жөндеу қажет. Мерей дәрігерлік амбулаториясы да тозған. Где в хорошем состоянии, чуть-чуть подремонтируйте, их оставьте. А где вот страшные, ветхие, вот такое, вместо них вот это вот, то, что модульный. Вот сондай, вот, әр аудандарға қойып береміз. Әкімдік ғимараттарында жаңарту керек. Жалпы ауданда бір қала, 10 ауылдық округінің барлығында әкімдік ғимараты бар. Оның 8-і бұрынғы сельсовет кеңсесінде отыр. Әсіресе плачевный Жандосовта ауылдық округінің әкімдігі 69 жылы салынған. Бөлменің төбесі құлады. Қазір давай, я тебе не против. Сделайте типовой проект, это же сельский акимат. Біреуін типтік жоба қылып жасаңдар. Бұл ауылдық әкімдік қой. Онда бөлмелерде бірдей болу шарт. Көлемі де, құны да бірдей болуы керек. Бар жерде осындай ауылдық әкімдіктер салыңдар. Тыңдалында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығына жататын біраз проблема көтерілді. Облыс әкімі қолдады, жылда жетістікпен аяқтауды тапсырды. Все вопросы решаются. Жылды жақсы қорытындылыңдар и жаңа освоение басқа мектептерді бәрі. Жайдар Айсаева, Жасұлан Шынкенже, Жетісу телеарнасы. Талғар ауданында жыл басынан бері 49 миллиард теңгенің өнеркәсіп өнімі өндірілген. Қайрат индустриалды алаңының инфрақұрылымы жасалып жатыр. 2022 жылы қолданысқа беріледі. 1066 жұмыс орны құрылады. Ал 2021 жылы 4 ірі инвестициялық жоба іске асады. Өзге де жобалар жайын тыңдалымға барып қайтқан тілші сюжетінен көрелік. Талғар туризм мен ауыл шаруашылығы телдамыған аудан. Соңғысы бойынша биыл жыл соңына дейін ішкі жалпы өнім 55 миллиард теңгеге жетпек. Бүгінге дейін 149 тонна ет Қытай Халық Республикасы мен Вьетнамға экспортталды. Жалпы құны 1,3 миллиард теңге болатын 4 инвестициялық жоба жүзеге асты. Өндіріс пен кәсіпкерлікте өсім бар, десе де маңызды мәселелер жетеді. Район разрабатывается ПСД на строительство 10-72 квартирных жилых домов. Ауданда жаңа шағын ауданында 9 қабатты 72 пәтерлік тұрғын үйлер мен инженерлік желісін жүргізуге жобалық сметалық құжаттама әзірленіп жатыр. Бірінші кезектегі 5 үйді аяқтау мерзімі келер жылдың наурызы. Екінші кезектегі 5 үй мамырда бітуі тиіс. Осы құрылысты бастауға сізден 2,5 миллиард теңге сұраймыз. Тағы инженерлік желі құрылысына 100 миллион теңге бөлгізсеңіз. Биыл ауданда нұрлы жер бағдарламасымен Талғар қаласында 6 көпқабатты үй салынып бітті. 5529 адам үй кезегінде тұр. Тұрғын үйлердің салыну қарқыны кемшін, істі ілгерілету қажет. Осы ретте өңір басшысы облыс пен аудан жауаптыларына құрылысты кідіртпеуді тапсырды. Амандық Ғабасұлы блокты модульді қазанды орнату жобасын жалғастыру жұмысына да айрықша мән берді. Ауданда 11 блокты модульді қазанды орнатылып жатыр, оны біткен, соңғысы қалды. Бәрі бірдей іске қосылса, Талғар қаласындағы 102 көп қабатты үй жылумен қамтылады. Енді бізде қалада 2 қабатты, 208 пәтерлі 26 және 6 ауылдағы 32 5 қабатты үйді қосу қалды. Осыған 31 блокты модульді қазанды орнату керек. Ол үшін жобалық сметалық құжаттамасына 105 миллион теңге керек. Блокты модульді қазанды орнату жайдан жай қолға алынбады. Талғар Қаскелең Іле ауданында өткір проблема еді. Кеңестік кезеңнен жұрт 5-ші қабатқа көмір тасып, үйін жылытты. Иістеу өрт оқиғасы жиі орын алатын. Осы олқылықты оңалтуда Амандық Баталов Талғарда тың жоба бастаған. Алдымен Бозторғай шағын ауданында бастады. Қазір аймақта 21 блокты модульді қазандық жұмыс істеп тұр. Жоба бойынша құр қазандық орнатылмай, айналасы абаттандырылып, ел игілігіне берілген. Жалпы бұл іс жұмыспен қамту жол картасымен 3 кезеңмен атқарылды. 1,2 миллиард теңге бөлінді. Нәтижесінде 76 көп пәтерлі тұрғын үйдің 33 ауласы жасалды. Благоустройство, игровые площадки, бельевые, вот, скамейки, бәрін дұрыстап, сөйтіп адамдарға тапсырып беріп, соны республика бойынша көрсетпейсіңдер ма? Тыңдалында Талғар ауданын дамытуға бағытталған жан жақты мәселелер қаралды. Білім мен денсаулық сақтау саласында да өзекті проблемалар көтерілді. Арық, тротуар, көше жарықтарын, электр желілерін тарту, жол жөндеу жұмыстары қамтылды. Әр жоба қорғалды, қаржы бөлінеді, тек жүйелі жұмыс істеу керек. Осы тұрғыда өңір басшысы талғарлықтарға табыс тіледі.
Вопрос хорошо поднимается, а там... Қазір жақсы мәселе көтеріліп отыр. Жобалар көңілгі қонымды. Осындай бастама ұсыныстар болу керек. Жорда түріктермен кездесіп, жоғары талғар трассасы жайлы сөйлестік. Ешкімге бір шаршы метр жер бермеңдер. Егер келешекте осы жоба іскесіп, женіл рельсті көлік қатынап, жоғары трасса кеңейтілсе, аудан өркендейтін болады. Жоспарға сай жұмыс істеп, бастаған істі аяғына жеткізіңіздер. Жиз Райсаева, Абзал Нюсепов, Житсу телеарнасы. Туризмнің дамуына тың қадам. Таңбалы мемлекеттік тарихи, мәдени және табиғи қорық музейінен сәулетті сапар орталығы ашылды. Осыған дейін таңбалыға барған туристер далаға барып қайтқандай болатын. Таяуда табиғат аясында қос қабатты ғимарат салынды. Мазмұн маңызы тілші бейне баянында. Таңбалдан бой көтерген қосқабатты сапаржайдың құрылысы 2017 жылы қолға алынған мәдениет және спорт министрлігі қаржылай қолдап, Алматы облысы құрылысын қадағалады. Сөйтіп Орта Азияда теңдессіз орталық бой түзеп, тұңғыш президент күні қарсаңында лентасы қиылды. Ғимарат жалпы 1478 шаршы метрді құрайды. Астыңғы қабатындағы музей залының өзі 3 бөліктен тұрады. Алғашқысы табиғи қорықтың жалпы жағдайы, ескі жәдігерлер мен петроглифтер. Сондай-ақ шатқалды мекендейтін ангустар туралы сыр шертсе, екінші бөлік қонақтарға жартас суреттерінің бағыт-бағдарын анықтап береді. Ал үшінші бөлік жеке музей тарихына арналған. Мұндай орталық қазіргі елімізде тек үшеу ғана. Сондықтан аталмыш нысан қазақтың киелі жерлерін ұрпаққа насихаттап туризмін дамытуға мол мүмкіндік береді, дейді вице-министр. Бұл еліміздің мынау тарихи, мәдени қалдырған мұрамызды кеңінен насихаттау, екінші осы еліміздің және шетелдердегі туристік бағытымызды мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлының тапсырмасына сәйкес келген туристерге қызметтің сапасын арттыру мақсатында бұл жұмыстар жүргізіліп отыр. Қарабастаудың етегі мыңжылдықтар құпиясын бауырына басқан киелі де тарихи мекен. Мұндағы ұзын саны 3000-нан аса жартас суреттерінің Қазақстан үшін ғана емес, адамзат мәдениеті үшін алар орны ерекше. 5000 жыл бұрынғы бабалар ізі жартастар бетінде сайрап жатыр. Қарасаңыз, мұнда 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Жан жанда 9 планетаны зерттеген осы күшті. Қалай зерттеген оны білмейміз. Европа 18-ші ғасырда 9 планетаны зерттесе, мысалы, ғылыми Европа дамыған дейді. Қабызды 5000 жыл бұрынғы атам қазақ. Мұндай ғажапты көргісі келетін әсіресе шетелдік туристердің саны жыл санап артып келеді. Десе де жыл бойы ағылған қонақтар жартас суреттерінің ғажабына тәнті болғанмен жата жастанып асықпай аялдауға мүмкіндіктері болмайтын. Енді міне еңселі орталық ашылып 34 адам тұрақты жұмыспен қамтылды. Сапаржайда 10 қонақ бөлме мен асхана жұмыс істеп тұр. Тіпті кеңгеңір мәжіліс залы да бар. Одан өзге арнайы зертхана бар. Қалпына келтіру бөлмесі бар, кітапхана бар, және де келген туристерге кәдесилар дейміз ғой, сувенирлар дейміз орысшатау, кәдесиларға арналған бір бөлме бар, ол жерде келген турист өзіне лайықты, өзіне қажетті осы таңбалы қорық музейінде өңделген кәдесиларды ала алады. Сапар орталығы петроглифтер шатқалынан 4 шақырым қашықтыққа орналасқан. Жанына қаз қатар киіз үйлер тігіліп, этноауылда жасақталыпты. Мұнда ұлттық нақыштағы әртүрлі бұйымдар мен кәдесилардан бастап, қолөнер шеберлерінің үздік туындылары түгел топтасқан. Сәйкесінше облыс әкімінің орынбасары дәл осындай мәдениет пен туризм саласын дамытуға Алматы облысы ауқымды жұмыстар атқарып жатқанын тілге тиек етті. Жалпы 7 миллиард теңгеге 24 нысан мәдениет саласындағы жаңа мәдениет үйлері, басқа да мәдениет саласының нысандары күрделі және жөндеу жұмыстарынан өтуде. Келесі жылға 21 нысан жоспарлануда. Жылда бізде әр ауылдық округтағы мәдениет үйлеріне қаражат және құжаттама дайындалуда. Қазіргі таңда әсіресе ауылдағы жаңа мәдениет қызметкерлерінің жаңа штаттық кестесі жаңадан қарастырылып, жылда шамамен 120-130 адам жұмысқа қабылдануда. Салтанатты шарадан кейін сапар орталығының мәжіліс залында Жетісудың жартас өнері атты жаңа еңбектің тұсауы кесілді. Тасқа қашалған таңбалар туралы сыр шертетін аталмыш еңбек облыс әкімі Амандық Баталовтың тікелей қолдауымен 3 тілде жарық көрген. Шара соңы бірқатар тарихшы және археолог ғалымдардың қатысуымен Жетісудың жартас өнері атты ғылыми тәжірибелік конференциямен түйінделді. Құрманжан Қасымжанұлы,
Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру негізінде кез келген медициналық қызмет қол жетімді. Бұл бойынша елімізде азаматтарды емханаға тіркеу науқан аяқталды. Алматы облысындағы 2 миллионнан аса тұрғынның 9 мыңға жуығы емханасын ауыстырған. Бұл туралы Жетісу медиалаңына келген әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры өкілдері мәлімдеді. Ақпарларынша өңірде медициналық ұйымдарға тіркелмеген азаматтар жоқ. Жалпы облыстағы 38 емхана тіркеу жүргізді. Оның үшеуі жекеменшік. Аталған медициналық мекемелер 2021 жылы 1 қаңтардан бастап халыққа қызмет көрсетеді. Алайда 484 мыңнан аса азамат әлі күнге міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне енбепті. Олар арнайы қорға ешқандай төлем жасамаған. Десе де сала өкілдері оларға алғашқы әрі шұғыл медициналық көмек тегін көрсетілетінін жеткізді. Жалпы келесі жылдан бастап енетін жүйенің тиімділігі көп. Бастысы халыққа сапары әрі қол жетімді медициналық қызмет көрсету дейді мамандар. Алматы облысының тұрғындарынан әртүрлі бана сұрақтар туындап жатқан жағдайда жарналардың төленбеуі туралы сұрақтар болатын болса, не болмаса медициналық ұйымдардың бана медициналық қызмет көрсетуіне қатысты шағымдар сұрақтар болатын болса, 1406 қол орталығына, не болмаса қолдау 24-7 деген біздің қордың мобильдік қосымшасы бар, сол арқылы сұрақтарын қойып толыққанды жауап алуға мүмкіндік бар. Талдықорғанда газ баллонының жарылуы салдарынан 8 адам зардап шекті. Барлығы жедел түрде облыстық ауруханаға жеткізілді. Қазіргі кезде 4 науқастың халі өте ауыр. Айта кетейік, бұл оқиға қарашаның 26 күні кешкі сағат 8-дер шамасында жеке тұрғын үйлердің бірінде болған. Произошло обрушение дома. Жарылысқа газ баллонының пеш жанында тұруы себеп болған. Одан 8 адам жарақат алды десек, оның 3-і бала. Оқиға қала маңындағы Еркін ауылындағы жер үйде болды. Куәгерлердің айтуынша, зардап шеккендерге алғашқы болып көмекке көршілері келген. Артынша оқиға орнына полицейлер мен өрт сөндірушілер жедел жәрдем қызметі жеткен. Айта кетейік, жарылыс болған үйдің сау тамтығы қалмапты. Қойдың басын ұйтқан, содан кейін мына төмен температураға байланысты газ жанбайған себебінен үйге кіріп, қатты отынмен жағатын көмір пештің қасына жылыту үшін орнатып қойған. Газ баллон ішінде қысымы көтеріліп, газ жарылысы орын алып отыр. Жарақат алғандар қалалық көпсалалы және облыстық аурухана мен балалар ауруханасына жеткізілді. Зардап шеккен төртеуінің халі аса ауыр. Қалғандарының жағдайы да ауыр деп бағаланып отыр. Оларды емдеу үшін санитарлық авиацияның көмегімен Алматыдан дәрігер шақыртылған. Төрт консилиум өткізілді, екі науқасының жағдайы профильный отделениеге ауыстырылды. Екі алтауын реанимацияда жатыр. Барлық ем шаралар қолданып жатыр. Қазір оқиға орнында жедел штаб жұмыс істеп жатыр. Олар үй қирандыларын аршып, жарылыс салдарын жоюға кіріскен. Алдын ала болжам бойынша жарылысқа 5 литрлік газ баллонның пеш жанында тұруы себеп болған. Жарқын Нұрланұлы, Бекзат Қажымұқанов, Жетісу телеарнасы. Сүңгі де алады, жүзе де алады. Қу темірі құрлықта да жүткейді. Жергілікті төтеншеліктер ерекше бір көлікке қызығушылық танытып отыр. Құны 60 миллион теңге. Ол қандай автокөлік, жол талғамайтын машина тағы несімен ерекше? Тілші бейне материалында. Жол талғамайтын бұл көліктің аты шеріф. Бір қарағанда ойыншық сияқты. Алайда ол омбы қарды да жыралы беткейді де басып өтер қауқарғайы. Арнайы көліктер бара алмайтын жерлерге жеткізуге мүмкіндігі бар. Бір ерекшелігі суға батпайды, ішіне суда кірмейді, жүзеді алады. Әртүрлі апат кезінде адамдарды құтқаруға ыңғайлы. Көліктің ерекшелігі өзінің шағын жаңағыдай тар жерлерге сондай өте алмайтын жерлерге қиын жерлерге өтуге өтіндік несі жоғары. Жедел кезде біреуге көмек көрсету үшін қолдануға өте ыңғайлы. Автокөліктің салмағы 1,5 тонна, 1000 килограммға дейін жүк көтере алады. Ішіне жүргізушіден бөлек 5 адам сыйып кетеді. Ерекшелігі жанармай құятын багы дөңгелегінде.
Бұл көлік төтенше жағдай департаментінің авариялық құтқару қызметіне арналған. Бұл машиналар қазірдің өзіне Шығыс Қазақстан, Атырау облысында бар. Басқа облыстарда сатып алуға ұсыныс білдіруде. Авто көлік сағатына 3-4 литр жанармай жағады. Төтеншіліктерге таптырмайды дер едім. Жалпы облыстық төтенше жағдайлар басқармасында жол талғамайтын басқа түрдегі 10 көлік бар. Алдағы уақытта тағы біреуімен толығуы мүмкін. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Талдықорғанда қысқы спорт түрлерін дамытуға бағытталған шағын және орта кәсіпкерлік нысандарының жұмысы тоқтамайды. Тек қыран індет жағынайдан байланысты бекітілген санитарлық талаптарды орындаса болғаны. Яғни мұз құйып, саламатты өмір салтын қалыптастыруға ықпалдасам деген жеке кәсіпкерлерге шектеу жоқ көрінеді. Қыс қызығы сырғанақ, қар түсіп, күн суығанда талдықорғандықтардың көпшілігі коньки теуіп, көңіл көтеруді дағдыға айналдырған. Биыл карантинге байланысты мұз айдынына келушілерге талап күшті. Тұрғындар да оған түсіністікпен қарайды. Бұл жерде бәрі қауіпсіздік шарасын сақтайды, маска киеді бәрі. Кіргенде температура өлшейді. Я дұрыс деп ойлаймын. Әйтпесе кейбіреу ауру кіріп кетсе бәрін жұқтырады. Талдықорғанда жеке меншік негізінде бой көтерген үш ашық аспан астындағы мұз айдыны бар. Соның бірі әрі халық ең көп жиналатыны мына қысқы спорттық нысан. Бұл аттракцион аренаның аумағы 1,5 мыңға жуық шаршы метр. Яғни санитарлық норма бойынша бір уақытта 100 адамға дейін қызмет көрсете алады. Коньки тебу, иммундық қабілетіңді көтеріп, шаршағаныңды басады. Сергек жүресің. Осыдан да болар, қала тұрғындары арасында конькимен сырғанауға деген сұраныс артып отыр. Сондықтан біз суға тұрып, мұз айдынын аштық. Адам санын үнемі қадағалап отырамыз. Санитарлық талаптардың барлығына жауап береміз. Санитарлық ережені қадағалауға жауапты мекеме өкілдері жиі келеді екен. Бұл жолы қалалық бас мемлекеттік санитарлық дәрігері спорттық нысанға арнай ат басын бұрыпты. Ермек Әсемқұлов мұз айдынындағы адамдар саны мен медициналық қауіпсіздік шарасына мән берді. Конькиді жалға алатын орынды тексеріп, дәмханадағы жағдаймен танысты. Кіреберісте термометрия болу керек, содан екіншіден антисептиктер болу керек, содан кейін конькинің тебетін конькинің прокат берген конькилерді олар обработка жасау керек бір клиенттен кейін. Содан кейін бүгін тексеріп жатырмыз, бүгін қарап жатырмыз соның нәтижені. Жеке кәсіпкерлер мұз айдынының қызметі халық үшін қолжетімді дейді. Әр адам басына 1000 теңге. Коньки жалдасаңыз тағы 500 теңге төлейсіз. Жиналған қаржы негізінен сырғанақ алаңының күтіміне жұмсалады дейді айдын иелері. Бізге келушілердің дені жастар, арасында конькиді жақсы меңгеретіндері де енді үйреніп жүргендері де бар. Сондықтан мұз айдынының сапасына да көңіл бөлеміз. Мұз айдынын ашып, халықты спортқа тарту шағын және орта бизнесті дамытудың тамаша үрдісі. Сондықтан суға тұрып, сырғанақ алаңынан табыс табам дегендер осыныс білдіруіне болады. Ол жергілікті кәсіпкерлер палатасы мен санитарлық эпидемиологиялық қадағалау басқармасында қаралады. Қолдауды жасап отырмыз. Кісілер осына ареналарды нетсе, біз нәтиже бізге өтінішпен хабарласын, біз барып, көріп, нәтижесін беріп, содан кейін рұқсат береміз. Әзірге қалада мұз айдынын құйып, сырғанақ алаңын ашу жайында ұсыныстар келіп түспеген. Бұл кәсіпті дөңгелетем дегендерге қарсылық жоқ, тек санитарлық талаптарды орындауы тиіс. Жарқын Нұрланұлы, Ғабит Қабдырахманов, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінгі айтар ақпараттар легі осы. Келер күні амандықта қауышайық.